ассалаумағалейкум құрметті көрермендер эфирде онлайн астана бағдарламасы бүгінгі біздің қонағымыз филология ғылымдарының докторы профессор түрколог ғалым мемлекет қайраткері мырзатай жолдасбек Мұрзатай жолдасбеков мемлекет және қоғам қайраткері филология ғылымдарының докторы профессор 1960 жылы Керіф атындағы қазақ мемлекеттік университетінің филология факультетін тәмамдаған еңбек жолын осы жоғарғы оқу орнында қазақ әдебиет кафедрасында ассистент ретінде бастайды жас маманның бұл жолды таңдауына мұхтар әуезов зейнолла қабдолов Бесенбай кенжебаев ұлағатты ықпалы зор әр жылдары филология факультетінің деканы талдықорған педагогика институтының ректоры гумилев атындағы еуразия ұлттық университетінің ректоры қазақстанның оқу министрі білім министрінің орынбасары қазақстан республикасы сыртқы министрі жанындағы дипломатиялық академияның ректоры қызметтерін атқарған сонымен қатар білім саласынан бөлек өзін мемлекеттік қызметте де алған тұлға қазақстан компартиясы орталық комитетінде бөлім менгерушінің бірінші орынбасары кейіннен бөлім менгерушісі, қазақстанның мемлекет кеңесшісі қазақстан республикасы премьер министрінің орынбасары қазақстанның иран ислам республикасындағы төтенше және өкілетті елшісі сияқты жауапты лауазымдарды абыроймен атқарды кезінде өзбекәлі жанбеков салып кеткен сара жолды жалғап қазақ халқының ұлттық мәдениетінің ана тілінің дәстүрі мен әдет ғорпының жаңарып дамуына ереулі үлес қосып келеді жамбыл майлықожа Сүйінбай және басқа да қазақтың от ауыз орақ тілді ақындары мен шешендері жайлы зерттеулері әдебиетіміз үшін өте құнды асыл аналар тоқсан толғау күлтегін асыл сөздің атасы ел тағдыры ер тағдыры сияқты шығармалардың авторы ел алдындағы еңбектері үшін халықтар достығы құрмет ордендерімен марапатталған бағдарламамыздың атының өзі айтып тұрғандай онлайн астана бағдарламасы бізде мына астананың күнделікті тыныс оның ішіндегі өнері мен өмірі жайында болмақ жалпы енді қай қайсымыз болсақ та осы астанаға келген кез келген азамат осы еліміздің елордасына қандай жақсылық келдім, не берем деп келеді ғой осы астанаға келгенде қандай ойыңыздағы бір атқарама осы бір дүниені осы қолға деген кезде қандай еңбек еттім деп ойлайсыз өзіңіз астана шынында бәріміздің мақтанышымызға айналды ғой біз енді үй салғанды көрдік өзіміз үй салдық құдайға шүкір завод фабрика салғанды кезінде көрдік бірақ қала салғанда қала болғанда оның астана салғанды көрген жоқ едік ә, тәуелсіздікті де көрдік мінекей сол тәуелсіз елдің ә ордасы астананы салғанды көрдік ең қиын кезде салынды бұған жүрек керек еді ол жүрек біздің президентте болды осыған батыл жетті өйткені ол кезде шиедей өзі кедей жұрт жалаң аяқ бас жалақысын ала алмай жүрген қиын кездер еді пәлен айлап сол кезде осыған жүрегі дауалап барды осы мен әлі күнге дейін қайран қаламын енді мені 97 жетінші шақырды бұл кісі мын евразия университетін құрып едім осы бас университет болсын деп астаналық бірақ анау қазір жұмыс қызмет істеп жүрген жігіт былай домаланып тырысып жүр бірақ қолынан келмей жатыр сен енді беделің бар тәжірибең бар кез келген министрдің есігін теуіп ашасың ғой деп маған кішкене арт айтып жіберді енді өзіңіз министр болдыңыз премьер министрдің орынбасары болдыңыз ойбай ондай мінезім жоқ қой десем енді сыйлайды ғой ел сыйлайды соны кішкене жүріп аяғынан жүріп іносы ұйымдастыратын адам керек болып тұр деді бұл тоқсан жетінші жылдың желтоқсаны еді бұны университет жасау үшін баланы оқыту үшін білімдар керек қой адам керек қой ғалым керек қазақстаннан сырт жерде жүрген жақсы мамандарды жинады бір жарым жылдың ішінде жүзден артық ғылым докторы профессор әкелдім қазақтың маңдайындағы жұлдыздары қазаққа керек мамандықтарды да аша бастадым соның ішінде мәселен мына ә, айтыс бұл қазақтың өзі маңдайына берген бақ қой бұл өзі ол кезде нұрекеңе рахмет жиі жүрді университетке келген қонақтардың бәрін президенттердің бәрін университетке алып келіп жүрді сөйтіп бірте бірте университеттің деңгейі өсті сөзіңіз аузыңызда сол кездерде ме бір өзіңіздің бір айтқаныңыз бар еді осы музейлердегі мына мұражайлардағы жүйенің жоқтығы туралы бір елбасына қойған и сауалыңыз бар едіса осы өзі іске асты ма осы дүние сауалым бар еді енді мына бізде мына дүниежүзінде мәселен италияны алыңыз францияны алыңыз ресейдің өзінде де мәселен үлкен үлкен ірі астаналық қалаларда жүзден астам музейлер бар бізде мәселен осы жерде жалпы қазақстанда жалпы музей жүйесі оның кадрлар дайындау жүйесі қалыптасқан жоқ мен сол кезде президенттің алдына қойған едім осы мәселені біз музей музейлердің өзі мамандандыруымыз керек бізде ылғи бір ығы жығы бір ауданның музейі сияқты бәрін жиып әкеліп қояды онда бір бір оны көрсету де қиын халыққа өзіңіз енді университеттің ректоры болдыңыз сол жерде осындай факультет аштыңыз ба кафедра болса да жоқ ол кезде мамандық жоқ бірақ мен сол кезде ректор кезімде мына күлтегін ескерткіш келгеннен кейін түрік жазу тарихының музейін аштым бұл әзірге дүние жүзінде жалғыз тұңғыш музей университеттің ішінде ол университеттің ішінде енді һм, кейін енді мен ректорлықтан кеткеннен кейін президент мәдениет орталығына келдім ғой оның ішінде музей бар еді қарасам ол музейде де сол кезде ғой мен президентке айтып жүргенім нұреке мынаны қараңызшы ешқандай жүйе жоқ мынаны біз тәуелсіз қазақстан тарихының музейі жасайық дедім ол кісі келісті сөйтіп соған кірістік ал енді кейін енді ол кісі өзі көріп жүр ғой дүниежүзін аралап содан кейін енді бұл кісі пәрмен берді да осы астанадан қазір бітіп бітіп жатыр ғой ұлттық тарих музейі бұл өте дұрыс болды құдай қаласа жақсы музей болады деп ойлаймын жалпы ә, шеттен келген қонақтар ә, жалпы осы қазақстанның өзінде тұрғылықты адамдары мына астанаға келгенде өзің тарихын жаңалығын өскенін өнгенін көру үшін байырғы өзінің басынан өткенін көру үшін музейлер жақсы болу керек жаңа жалпы күлтегіннің жазуы туралы айтып қалдыңыз и yeah. бұл енді ескерткіш жазба университеттің ішінде тұрғаны дұрыс па өзіңізше қарағанда жоқ әлде болмаса бұны орталық сол мұражайға болмаса жоқ мен сондай әңгімені естіемін үлкен жерге қойса қалай болар еді біз өзі мына көшіп қонып үйренген қазақпыз ғой и біз сы осы мінезді қоюымыз керек ол өзі жұрттың зарығып күткен еді армандап содан кейін Ө, сол күлтегін ескерткіші келіп евразия университетіне орнықты онда пәрмен берген президенттің өзі ал ол кісі өзі келіп ашты үлкен салтанат түрді. Соның кейін ол кезде үкіметтің орынбасары еді иманғали ініміз тасмағамбетов бізге үлкен жәрдем беріп жетекшілік жасап соның күлтегінің ескерткішінң ашылуына байланысты түркі өркениеті жазба ескерткіштер деген үлкен халықаралық конференция өткіздік бұл үлкен оқиға болды ал енді содын жа, түрік жазу тарихының музейін аштық деп отырмын ал енді оны жаңағы қаңбақ қысап әр жерге домалатып көшіре бермеу керек ол орнынан қозғалмау керек қазір халық қалыптасты білет. сосын жалпы ә, біздің үм, университеттердің бәрі тек білім ғылым емес руханиятымыздың ордасы болу керек қой дықтан тимеу керек абылай ханның торқа алтын зерлі қанқа үлкен бір үлкен бір сенсация болды ғой сол кезде табылғанның өзі енді қазіргі кезде соңғы кезде осындай тың дүниелерден тағы қосылатын бар ма дүниелер білмеймін енді осыны қазақтың жоғын іздейтін енді біз алдымызда енді жоғын іздеген адам мастер. тек қана музейдің директоры болмауға тиіс емес қой иә былай қарапайым да жүріп іздеуге де болады сонң кезінде өзбекәлі ағамыз осы қазақтың жоғын іздеп жүрді ғой содан кейін одан көргеніміз бар қазаққа жақындаумыз ба әйтеуір қазаққа керек дейміз ба менде аз дегенім жоқ енді оның енді әйтеуір ізіне ә, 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 түсіп ә, құдай көзіме көрсетіп қолыммен ұстаған бұйым бірақ ала алмаған нәрсем бұл төле бабамыздың асыл бұйымдары қолына ұстаған ол кісінің ә, басына тіккен киіз үйінің маңдайшасы кезінде ол алтын далған екен енді төле би қарадан шыққан қарадан шыққан хан болмайды деп неғыған ә, төрелерден хан шыққан ғой әйтпесе төле би хан болатын адам ғой сонда үйінің жаңағы үн, керегесінің басы оқтың басы жаңағы ненің есіктің маңдайшасы осының бәрі алтын болған ғой ол соны мынау маңдайшаның алтынмен апталған екен соғыс жылдары ұрлатып алыпты сосын кейін өзінің шапаны ау маған абылайдың шапанының жаңағы материалы осы шапан сосын қолына ұстаған құран құраннан ештеңе қалмаған жартысын теберік қылып парақтап алып кеткен сосын ол дүниеден өткенде үстіне жапқан кілемшесі мына оңтүстік қазақстан облысында төле би ауданында тұр алтын ұрпағының қолында талай бардым талай бардым мынау төле бидің ұрпақтарын да алып бардым талай інілерім тәңір жарылқасын күш салып сұрағанын берейік деп те барды енді соны әлі бермей отыр түбі енді құдай қаласа олардың да тас болған жүрегі жібейтін шығар енді оны бір үйге сақтағаннан гөрі орталық мұражайға беріп ел халық кө жерге қою керек қой жан ұзақ ең жаманы күтім жоқ ал мынау мемлекеттің қолына өтсе мемлекет күтеді ғой оның мамандары бар мамандары бар реставрация жасайды сосын кейін оның әрқайсысының бұйымының өзінің мезгілі бар ол мезгіл мезгіл сайын оны күтіп ә, жаңғыртып қайтадан баптап отыру керек өзінің тұратын жерінің температурасы болады өзіне арналған мұражайларда өткізген дұрыс деп ойлаймыз енді өзіңіз айтып қалдыңыз жаңа осы жәдігерлер жайында енді біз білеміз бір кездерде өзіңіз иранда елші болған кезде біздің енді он бірінші ғасырда өмір сүрген отырардан шыққан өзіміздің фараби әл фараби бабамыз деп айтсақ артық емес шығар жалпы әл фараби бабамыздың осы он үш қолжазбасын әкелдіңіз ғой деймін әкелдім сол қазір алматыда ма жоқ әлде осы жерде ол алматыда мына иранда иранда әлемде ең дүниежүзіндег ең көне екі кітапхана бар оның бірі мәжіліс кітапханасы дейді ол парламенттің кітапханасы екіншісі тегран университетінің көне университеті, соның кітапханасы осы екі кітапханадан біздің президентті қатты сыйлайтындығынан сол елдің әсіресе оның президентінің сосын сыртқы істер министрі менен жақсы болдық дейтін кісі еді өзі бала дәрігері жақсы дипломат болды кейін сол кісінің пәрменімен мен сол екі кітапханадан фараби бабамыздың он үш қолжазбасын көшіртіп алып келіп бердім ғой қазақстан көшірмесі ғой сонда көшірме оны түпнұсқа ма жоқ фарабидің ол жерде де түп түпнұсқа жоқ тентек шоқпар жинайды деген сөз бар қазақта бірақ одан емес жалпы біздің екі киеміз бар қазақтың мұңшысы ақылшысы тарыққанда ақыл берген мұңайғанда ес ес болған ақыл қосқан ол бірі домбыра бірі қобыз домбыра жинаймын домбыра жинағанда әшейін кез келген домбыра ә, бізде қазақта мына домбырашыларды күйшілерді жақсы білеміз а бірақ сол тартып отқан домбыраның шебері кім соның авторы кім бұны қазақ біле бермейді сондықтан мен ә, біраз жылдардан бері бір домбыра жинап келе жатырмын домбырам он домбыра бар бәрі де ө, жақсы ә, тарихы бар домбыралар оның оның басы романенко романенконың домбырасын страдиваридің скрипкасымен салыстыруға болады оның қазір құны жоқ ол аздаған адамдардың қолында жүр қазір осы домбыралардан бір бөлек музей ашсақ бола ма жалпы болашақта мұражай ашсақ жоқ түрлі, Қық, түрлі мұна, шеберлерден жоқ мына тарих музейі бар ғой О, сол музейдің де ашса үлкен бір сала берсе орын берсе соның бәрін тарихын ашуға болады сосын енді бізде мұса әдилов өте шебер домбырашы бар мұсаның менде үш домбырасы бар марқұм қайтыс болып кетті жақсылықтың менде төрт домбырасы бар азаттың домбырасы бар мәсее сұлтанның домбырасы бар енді кейін кезде мына жолаушыға тапсырма беріп қойдым сенің менде домбыраң жоқ домбыра жаса деп бұның бір кереметі мен ол мына домбыра қолыңа ұстап тартпасаң мылқау болып қалады бұл сөйлеп тұрған жақсы көреді адамның қолын алу керек адамның жаны бар ә, рух бар адамда ол домбыраға беріледі ол домбыра соның кейін сөйлейді мен домбырамды неше бір атақты домбыралар тартқан ұстаған домбыралар бар домбырашылар тартқан домбырашылар тартқан мен енді соны жылда деп айта алмаймын ғой анда санда бір төрт бес жылда үкілі мен үкілі домбыра деп атаймын оларды үкілі домбыра деп ө, бір кештер өткізіп жүрміз құдай қаласа биыл бір өз дайындалсам оған ана шеберлерді шақырсам деп отырмын соларды марапаттасақ халыққа танытсақ көрсетсек көрсетсек деймін домбыра демекші э, домбыраның енді домбыраның қолын алып кенен атамыз талай жерді аралады ғой Ара. домбыраның қолын алып жүр Ара. жалпы осы сізді сол кенен атамның інісі кененнің баласы ә, түр, ә, солай ә, көп елестетіп айтады халық э, домбыра тастамаймын қайда барсам жаныма жүре алмаймын байламасам дейтін кененің өмірінің соңғы 10 жылында мен өте жақын араласқан адаммын мені іздеп отыратын еді кейін баяғы тоқсан жылдығын өткізгеннен кейін мен деканмын қолым тимей үш ай ә, ат салмай кетіп кенекең пұшайман болған ғой Орын таппай деп, мен әбден әбігерге түскен қайда мырзатайдан хабар бар ма деп Соның кейін төрткүн бір күні барғанда қолыңа қалам ал домбырасын тартып мырзатайға деген маған өлең шығарған сағынып сәлем жаздым мырзатайға жігітсің тілге шешен сөзің майда деп басталады оны біздің әншілер әні бар әншілер оны орындап жүр ал енді енді кенекең бір он жыл дедім ғой енді кенекең туралы кітаптар жаздым жамбылмен жалғастырып жаздым ар жағы қырғыздармен жалғастырып жаздым кенекең маған айтатын еді не екенін білмеймін сен мәйкеттің ұрпағысың ғой сенің сүйегің таза адал құдайдың сені маған кездестіргеніне ризамын дейтұғын оны бізге берген уақыт та шамалап қалды осы біздің онлайн мына астана бағдарламасына өзіңіздің тілегіңізді естісек аға онда астана дейтін қазір құдайға тәуба менің бір айтқаным бар еді ол тек құдайға шүкір қазір бұл қазақ халқының қазақ мемлекетінің ғана астанасы емес түбі евразияның астанасы болады деп оған өзі лайықты болып жатыр қазір бұл өзі бейбітшіл қала өзі бір әдемі қала сондай бір ыы сондай өнершіл қала қазір мысалға мына опера театрының өзі қандай керемет күнде оқиға болып жатыр ғой соның бәрін көрсетіп халыққа жаңағы жеткізіп отыру үшін мынау онлайн астана дейтін арнайы хабарларың ыыы құтты болсын бізге уақыт бөліп келіп әңгімеңізді айтып ә, ортаға ә отырып бүгін бізге бата бергеніңізге рахмет айтамыз бүгін бізде қонақта болған филология ғылымдарының докторы профессор мырзатай жолдасбеков болды келесі бағдарламада кездескенше сау саламат болыңыздар